10-ші дәріс – эссе жазуға қойылатын талаптар. Жоспар бойынша эссе түрлері, эссе құрылымы, эссе жазуға қойылатын талаптарға тоқталамыз. Жалпы эссенің мынандай түрлері бар: пікірталас немесе талқылау, қойылым немесе бір жақты аргумент, сыни талдау, салыстыру және қарсы қою, шолу деп бөледі. Енді әрқайсына тоқталайық. Пікірталас немесе талқылау. Оның негізгі мақсаты қандай да бір мәселе бойынша екі түрлі көзқарасты талқылау. Яғни, эсседе осы көзқарастар бойынша ақпараттар мен пікірлерді ұсыну керек. Бұл жерде мәселені өзіңіз қолдайтын ұстаным тұрғысынан ұсынасыз, яғни тезис келтіресіз. Аргумент ретінде жекелеген абзацта берілген қолдайтын және қарсы келетін дәлелдерден құралған бірнеше тұжырым ұсынасыз. Бұдан кейін талқылауға қатысты ұсыныстар немесе түйін сөз бересіз. Бұл жерде әдетте ауыспалы осы шақтағы етістіктер, яғни алайда, деген мен деген сөздер қолданылады. Сондай-ақ салыстырулар мен зерттеулер көбінесе қолданылуы мүмкін. Одан кейін келесі қойылым немесе бір жақты аргумент. Бұл ненің эссенің негізгі мақсаты мәселеге қатысты түрлі ұстанымның біреуі дұрыс екен дәлелдеу, яғни сендіру. Мәселені бұл жерде өзіңіз дәлелдейтін ұстаным тұрғысынан ұсынасыз, яғни тезис келтіресіз. Әрбір дәлеліңіз үшін бір абзацтан арнап аргумент келтіресіз. Кейін дәлелденген ұстанымыңызды қайталап ұсыныс бересіз. Бұл жерде көбінесе сондай-ақ, сонымен бірге, бұған қоса деген сөздерді қолданып отырып келтірген дұрыс. Сыни талдау. Бұл, яғни, белгілі мәтін бойынша жазылады. Бұл ненің мақсаты түпнұсқа мәтінде берілген идеяларды түсінгеніңізді көрсету. Мәтіннің басты мазмұндық бөліктері бойынша өз идеяларыңызды ұсыну арқылы эссе тақырыбының маңыздылығын көрсетесіз. Мәтіннің әрбір аспектісін, яғни тақырыбын немесе маңыздылығын, құрылымын, мазмұндау стилін, бейнелік жүйесін жеке параграфта талдап көрсеткен дұрыс. Қорытындысында мәтіннің басты аспектілерін еске түсіресіз. Бұл жерде сонымен, қосалғанда, тағы бір мысал, оның үстіне деген сияқты сөздерді қолданған дұрыс. Салыстыру және қарсы қою. Бұл эссе түрі мәтін бойынша жазылады. Бұның мақсаты екі мәтінді салыстыру немесе қарама-қарсы қою. Мәтіндер бойынша негізгі ұқсас немесе қарсы сипаттарды бересіз. Әрбір ұқсастыққа немесе айырмашылыққа бір параграфтан жазасыз. Қорытындысында жинақталған талдау мен тезисіңізді дәлелдеу жайында жазасыз. Ұқсастықты немесе айырмашылығы неде екенін жазасыз, яғни айырмашылықты немесе ұқсастықты көрсететін, яғни салыстырғанда осы сияқты деген сияқты сөздерді қолдануыңызға болады. Келесі шолу. Оның негізгі мақсаты әсер ету тұрғысынан жеке баға беру. Оның басты ерекшелігі оқырманның назарын аударатын атау. Эссе атауы талданатын шығарма атауымен байланысты болуы мүмкін. Бір параграфта шығарманың маңызды деректерін автор немесе қоюшының басқа баспагерлердің аты туралы жазылады. Кейін бірнеше параграфта мәтіннің мазмұны, басты оқиғалар, кейіпкерлер таныстырылады. Қорытынды бір немесе екі абзацта осы шығарма туралы өз пікіріңізді жазасыз. Эссені қалай жазады жалпы? Эссе тақырыпты қалай таңдауға болады? Эссені қалай бастайды? Эссеге қалай жоспар құруға болады? Эссенің құрылымы неден тұрады деген сұрақтарды қарастырайық. Жалпы эссені дұрыс жазу ол жанрдың ерекшеліктерін түсінуге байланысты, яғни жазудың негізгі принциптері мен ұстанымдарын ұстанып жазса, эссе ол қызықты болады. Тақырыпты қалай таңдау болады? Тақырыпты егер жалпы бағыт бойынша таңдау керек тақырыптар тізімі жоқ болса, онда эссенің қандай аудиторияға керек екенін ескеру қажет. Яғни мұнда нұсқалар әртүрлі болуы мүмкін, мысалға.
университет, немесе басқа жұмыс беруші болуы мүмкін. Соған байланысты эссенің тақырыбы да солай болады. Егер мысалға ұсынылған тізімнен эссе жазатын тақырыптарды таңдағанда, белгілі бір білім, ой-пікір немесе қатты қызығушылық тудыратын тақырыпты таңдаған жөн. Егер эссе жұмыс берушіге бағытталса, онда эссенің тақырыбы мен мазмұны автордың сипатын, оның шынайылығын, адамгершілігін және даралығын көрсетіп тұруға жет. Эссені қалай бастайды? Жалпы, жиі сөзшең және өз ойын қағазға түсіру қабілетін бар адамдарға шығарманы соның ішінде эссені бастаудың ешқандай. Бастауда жалпы негізі қиындықтар туады. Бірақ эссені қалай бастауды ойлап отыра берсең, жаңа айтарлықтай көп уақыт кетіп қалады. Ал бұл шығармашылық жұмыстың үрдісін едәуір жаңадай ұзартып жібереді. Сондықтан да эссені қалай бастау керек туралы мынадай кеңестерді қарауымызға болады. Бірінші кеңес: эссе жазуды бастамас бұрын идеяны тұжырымдап, мақсатты анықтап және жұмыс үшін қажет ақпарат көздерін тауып алу керек. Екінші кеңес: еркін жазу әдісін қолданыңыз. Оның мәні болып жатқан нәрселерді миға редакциялауға немесе және грамматика, пунктуация, стиль секілді тағда басқа ережелерге бағынбай-ақ жазуда. Бұл шығармашылық дағдарыспен күресуге және керемет идеяларды табуға көмектесетін тамаша тәсіл. Үшінші кеңес: кіріспе бөлімге тоқтап қалмау керек. Алғы сөзді негізгі бөлім жазылғаннан кейін де жазса болады. Бұл жағдайда эссенің не туралы жазылған туралы түсінікті болғандықтан кіріспені де жазу оңайырақ болады. Төртінші кеңес: эссе жазудың барынша кеңінен тараған танымал нұсқауларының бірі — бірінші сұрақтан бастап оған жауап жазу. Эссені әрі қарата қалай жоспар құруға болады эссеге? Жалпы бірден идеалды жоспар құруға ұмтылуға болмайды. Өйткен ол жұмыс барысында редакциялану мүмкін. Оның үстіне эссе жазу кезінде жоспар құру мүлдем қажет емес. Эсседе жоспар құру мысалға міндетті емес. Сонымен қатар, құрастырылып қойған жоспарға да сүйенудің қажет жоқ. Егер авторға қатаң жоспарға сүйену оңай болса, онда оны құрастыру үшін де уақыт қажет. Сондай-ақ, барлық негізгі ойлар жоспардың тармағы түрінде көрсетілуі керек. Одан кейін әр тармақты тармақшаларға бөліп, ойды толығымен ашып жеткізуге болады. Содан кейін жоспарды қайтадан оқып шығып, әр тармақ өзінде өз орнымен тұр ма, тұрған жоқ па, жеткілікті түрде ашылды ма, соны тексеріп шығуымыз керек. Эссенің құрылымы, өткен алдыңғы лекцияда да біз айтылып кеткенбіз, эссе негізгі үш бөлімнен тұрады дедік. Негізгі бөлім, кіріспе бөлім, негізгі бөлім және қорытынды бөлімнен деп. Енді негізгі бөлімге тоқталайық. Кіріспе бөлімге. Кіріспе бөлімге, яғни бұл жерде тақырыпқа қатысты түсінік беру сөйлемі, ой өзгі, тезис беріледі деді. Яғни кез келген жазба жұмыс секілді эсседе де кіріспе бөлім немесе кіріспе болады. Жақсы жазылған кіріспе оқырманның қызығушылығын оятады, эссені аяғына дейін оқуға қызықтырады. Кіріспе бөлімде мәселенің тұжырымдамасы және оның маңызы, дәйек сөз, тағы да басқалары болуы мүмкін. Сондықтан да ерекше эмоционалды түрде ойлана отырып, оқырманды қаралатын мәселеге алып келу маңызды. Бұл кіріспе бөлімінде. Негізгі бөлімде қарастырылып отырған мәселе бойынша әр түрлі көзқарастар келтіріліп, мәселенің тарихын қозғауға болады. Жалпы негізгі әдетте негізгі бөлім әрқайсында үш бөлім болатын бірнеше тармақшалардан тұрады. Яғни тезис, дәлелдеу, тұжырым. Яғни негізгі үш бөлім: тезис, дәлелдеу, тұжырым. Тезис дегеніміз дәлелді пікір келтіру, дәлелдеу тезисті дәлелдеу үшін пайдаланатын дәлелдер, ал тұжырым негізгі мәселеге жауап. Дәлелдер оқырманды қандай да бір көзқарастың шынайылығына сендіру үшін айтылған пікірлер болып табылады. Жалпы
негізгі бөлімде, яғни тезиске қатысты пікірді талқылау, ойды дәйектеу, дәлелдеу, жинақтау аргументтер келтіріледі деді. Енді қорытынды бөлім. Қорытынды бөлімде абзацта айтылған ойлардың түйіні, эссені қорытындылайтын ой тұжырымы беріледі. Яғни, негізгі бөлімде ұсынылған және әр тезис бойынша тоқталған барлық тұжырымдар біріктіріледі. Соңында мәселе қайталанады және қорытынды шешім жасалады. Егер кіріспе бөлімнің мақсаты оқырманның қызығушылығын тудыру болса, онда соңғы сөйлемдердің мақсаты жалпы суретке тұтастық ой қосып, жұмысты оқырманның есінде қалдыру және ойлануға итермелеу болып табылады бұл қорытынды бөлімнің негізгі мақсаты. Енді осы жерде жаңа айтып өткен тезис дегеніміз не? Тезис – негізгі идея, тақырыпқа қатысты қысқа да нұсқа түйінді ой көзқарас. Тезиске қатысты пікір дегеніміз – жазып отырған адамның тақырыпқа байланысты ақпаратты ой сүзгісінен өткізуін, мәлімет пен деректерге негіздеуін қажет ететін, соған арқау болатын жеке пікірі. Пікірге қатысты аргумент дегеніміз ол – тезиске айтылған пікірге түсінік беріп, көтерілген мәселені әр қырынан қарастыру. Ой тұжырым ол көтерілген мәселе, берілген сұрақ немесе тақырыпқа байланысты тезисті түйінделген ой, көзқарас ұстанымды қорытындылау. Жалпы қорытынды шешім немесе өзіндік ұсыныс, өзіндік тың пікір, яғни жазба иесінің ойлау ерекшелігіне орай ой қозғайтын сұрақ көпшіліктің ойын қозғауды көздеген екіүшті пікір болуы да мүмкін. Енді мынадай үлгі берейік. Ол мына эссе жазған кезде мынадай ретпенен жазып отырса, бұл сол сіздің эссеңіздің бір белгілі бір нәтижеге жеткендігі. Алдымен бірінші кіріспе жазасыз, яғни тақырыпқа қатысты түсінік беру сөйлемі. Одан кейін тақырыптың, сұрақтың өзектілігін айқындайтын сөйлем келтіресіз. Одан кейін тезис. Одан кейін кіріспе бөлім мен негізгі бөлімді байланыстыратын бір сөйлем келтіресіз. Негізгі бөлімнің ішкі құрылымы, яғни тезиске қатысты пікір, оны айқындайтын аргумент, ойды қорытындылайтын сөйлем келтіресіз. Одан кейін бірінші абзац. Бірінші абзацқа қатысты пікір, бірінші аргумент. Бірінші абзацты қорытындылайтын сөйлем. Одан кейін екінші абзац кетеді. Ода тағы да пікір, екінші аргумент. Ол аргумент абзацты қорытындылайтын сөйлем болады. Соңында қорытынды бөлім. Ол тезиске қайта оралып ойды түйіндеу, эссені қорытындылаушы ой түйіні және эссені аяқтау ерекшелігі. Осы реттенен сіз эссені жазсаңыз, сіз белгілі бір нәтижеге жетіп, эссені жақсы түрде жазып шыққан болып есептелесіз. Келесі бекіту сұрақтары. Тақырыпты қалай таңдауға болады? Эссені қалай бастайды? Эссеге қалай жоспар құруға болады? Эссенің құрылымы неден тұрады? Және қолданылған әдебиеттер.